Al endi kimde kim osunday günahlarının keşirilip, kateliklerinin keşirilip, Allah'ın huzurunda cennetka jetude armandaytın bolsa zeketin bersin. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de aytat. Maide suresinde. La in aqamtumus salata. Banu İsrail'e aytıbatır. Eğer sendir namazda okuyken bolsanlar, 5 vakit namazımız. 24 saatin içinde 1 saat. Kalganın uykuda, kalganına jumuş jasa, yeñbekten rızık tap, elge kızmet jasa, bala şağanda asıra, tuustarımen aralas, demal. Bu ömürden şariğat ruksat bergen, halal lezzetinin barlığın, halal mindettlerinin javapkerşiligin bärini atkar. Bırak bir saat sen namaz oq. Şükür dep sajde etip koy özine. Allah'ını zikir etip koy özine payda ol. Ve ataytumuz zakata. Zeketti bersenler de. Şartta otur namazda oqsanlar. Zeketti bersenler. Bizdin bugünkü taqırıbımız. Ve amantum bi rusuli. Üçüncü, menin elçilerime iman keltirsenler. Ең соңғысы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, басы Адам алейхиссалам. Ва аззартумухум. Оларға көмектессеңдер. Ва ақраттумуллаха қардан хасана. Алла Тағалаға көркем қарыз берсеңдер. Ол жоққа көмектесу. Біреу келіп қарыз сұрап тұр, біреу келіп сізден бір көмек сұрап тұр, қолыңыздан келіп тұр ма? Жасаңыз. لَأُكَفِّرَنَّ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ دейді. Сендердің жамандықтарыңды кешіремін дейді. Қателіктеріңді жоямын дейді. Алла Тағаланың уәдесі. وَلَأُدْخِلَنَّكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ Я сәләм. Алла Тағала баршамызға нәсіп етсін. Сендерді астарынан өзен ағып жататын жәннатқа кіргіземін дейді. Қазір астынан кішкене арыға ағып жатқан бір дәмханада, ресторанда отырып бір әбеттенсеңіз қандай жағымды. А бірақ ол жәннат. Бұл дүниедегі жай ғана бір біздің ойымызға жақындату үшін айтып отқан мысалымыз, бірақ ол жәннаттағы өзен басқа. Сондай орындарға Алла Тағала зекетті берген, намазды оқыған, елшілерін мойындаған және Алла Тағаланың елшілеріне көмектескен сүннетін ұстап, оларды жақсы көрген, адамдарға пайдасы тиген адамға осыны уәде етіп отыр.